Астана уақыты бойынша сағат 9:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Мендігерей. Қыс қырасында, арқада күздің өзі салқын келеді. Демек, жұртқа жылу ерте беріледі. Жалпы жылыту кезеңінде астаналықтар 400 000 тонна көмір тұтынады деген болжам бар. Соңғы тәулік ішінде Елордаға 34 вагон көмір әкелінген. Оның 21 вагоны майқұба отына, 11 вагоны Шұбаркөл көмірі және 2 вагон қаражыра сұрыпы. Отандық өнімнің баға сапасына сай келе ме? Тілшіміз осыны білуге тырысты. Елордада көмір сататын орындарға жетудің өзі бір мұң екені баршаға мәлім. Шұрық-тесік асфальтпен айнала толған лайды көріп, көмір қаншалықты қажет болғанымен, соншалықты кейін қайтқыңыз келсе таңғалмаңыз. Сондықтан ескі болса да қалын киім мен резеңке етік кигеніңіз абзал. Бұл жерде тілшілер қауымын аса жақтырта қоймайтын біліп, жасырын бейне камераға түсіруді шештік. Уголь есть? Шұбаркөл нет. А когда будет? В понедельник только. Осы жылы әкімдік 8 сауда орнымен келісімге қол қойған. Құжатта Шұбаркөл көмірінің құны 14500 теңгеден жоғары болмау керек делінген. Расымен де отын бағасы аталған сомадан 1000 теңгеге төмен болып шықты. Биылғы жылы Астана қаласының әкімдігімен көмірді сату бойынша өте үлкен жұмыс атқарылды. Яғни біз былтырғымен салыстырғанда көмірдің әкелуін 2 есе арттырдық. Мысалға биылғы жылдың тамызынан бүгінгі күнге дейін біз қалаға 160 000 тонна көмір әкелдік. 13500 теңге. Бәлкім бұл тек ресми сауда орындарының бағасы шығар. Өйткені алыпсатарлардың иелігіндегі көлеңкелі қамбаларды да жоққа шығаруға әсте болмайды. Ондағы баға жоғары болғанымен сапасы жақсы, ал әкімдік ұсынған отын көбіне бірден жана қоймайды дейді жеке сатушылар. Жоғары сұрыпты көмірді бірден байқауға болады. Бағасы жоғары болса да, сатып алушылар одан бас тартпайды. Ал арзанға жүгірсеңіз, ақшаңыздан екі есе қағыласыз. 13500 теңгенің отыны құмаралас болып келеді. Оның үстіне оны сатып алу үшін ұзын сонар кезекте тұруыңызға тура келеді. Негізі сапалы көмірдің орташа бағасы 17000 теңге. Әлбетте сатушының осы сөздерін клиентті өзіне тарту амалы деп те қарастыруға болады. Ендеше әкімдіктегілердің өздерінен сұрап көрелік. Көмірдің сапасына қатысты мониторинг жүргізіледі ме? Астана қаласының әкімдігі атынан бізде бірыңғай 109 номері құрылды. Яғни 109 номері арқылы әрбір тұрғын телефон соғып, оған қай жерде қандай көмір, қандай маркамен және қандай бағамен сатылатынын біле алады. Күнделікті негізде біз басқарма қызметкерлері әрдайым бұл сату орындарына барады, яғни ол бойынша барлық мониторинг, анализ жүргізеді. Осылайша жылыту маусымында елордалықтар 400 000 тонна көмір тұтынады. Тұрғындар қай отын түрін тұтынса да өз еркі. Алайда жылдырғанның бәрі алтын емес деген даналықты негізге алсақ, жоғары баға бар жерде үнемі жоғары сапа бола бермейтін естен шығармаған жөн. Мейірлан Алтынбек, Асхат Ниязов, Аят Дүйсенбаев, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Астана. Елімізде көмірдің орташа бағасы 12900 теңгені құрайды. Ең қымбат көмір Орал қаласында сатылады. Шымкентте бұл көрсеткіш 16000 теңгеге тең. Алматыда 15000, ал Елордамыз Астанада қара алтынның 1 тоннасы 13000 теңге тұрады. Ал ең арзан баға Семей қаласында тіркелді. Мұнда көмірді 8300 теңгеге сатып алуға болады. Өскемендегі көмір қоймасының басынан ұзын сонар кезек үзілмей тұр. Тіпті әлеуметтік бағамен сатылатын көмірді алушылардың көбі бұл жерден құралақан қайтып жатыр. Ал сала басшылары болса, көмірден тапшылық жоқ дегенді алға тартады. Тіпті осы айдың ортасынан бастап қалаға жеткізілетін отын мөлшері біршама көбейтілген екен. Бақытбек Шаймарданның көмір қоймасына кіріп, өзіне тиісті отынның қашан жеткізілетінін біле алмай жүргеніне бірталай болыпты. Тізімдегі кезегі жылжымай жатқан көрінеді. Бұндалар бірде бір рет не есікті ашып сөйлеспеген, не телефонға жауап бермеген. Әйелім екінші топтың мүгедегі, жиі сырқаттанып қалады, сондықтан қысқа қам жасай алмай жүрмін, дейді сенделген азамат. Соғыншы айдың 24-ті ана әкімиетке тізімделгенбіз. Сол тізімделгеніміз қай уақытта екенін міне келіп тік келсек өзі күрделі жауапта бермейді бізге, осы менен мынау үшінші рет келуіммен. Мен міне пенсионермін, еще балаларым көмірсіз отыр үйде тоңып. Қанша тосуға болады? Жазылып қойдым, екі айдан кейін аласың дейді көмірді. Түсіндің ба? Екі айға дейін тосып, социальный деген бар бізге, соны әкеп бермейді. Баяғыда бергенбіз, әлі жоқ.
Бұл жердегілердің көбі көмір шахарға аз жеткізіп жатыр, сондықтан да осындай келеңсіздік орын алып отыр деп санайды. Алайда шенеуніктер бұны жоққа шығарды. Жалпы өлкедегі отынға қажеттілік 1 141 000 тонна болса, оның 78%, яғни 891 000 тоннасы жеткен екен. Енді Өскеменге әкелінетін көмір мөлшері тағы 25%-ға көбейтіліпті. Онда кеміз 19 вагоннан 24 вагонға дейін орташа тәулікке жеткізді, үлкейтілді. Ол 13-нен бастап осындай режимде жұмыс жасап жатыр. Мамандардың пайымдауынша қаралтынға байланысты қарбалас қолдан жасалып жатыр. Біріншіден тұрғындар тапшылықтан қорқып, оны барынша көптеп алуға тырысады. Екіншіден алыпсатарлар оны алыс аудандарға апарып, бағасын үстемелеп сатып бизнеске айналдыруда. Мәселен, қойма басында отынның 1 тоннасы 9000 теңгеге жуық болса, қала маңындағы кейбір ауылдарға жеткенше оның құны 20000 теңгеге дейін өсіп кетеді. Елмир Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Көмір қымбаттап барады. Ол анық. Оның бір себебін шойын жолдан іздейді. Ол қаншалықты қисынды. Осы тұста сарапшыдан екі мәселені нақтылап алуды жөн көрдік. Біріншісі тасымал, екіншісі тасымал құны. Қазір бізбен Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы басқарма басшысының кеңесшісі Руслан Иманқұлов тікелей байланыста. Руслан, қайырлы таң. Алдымен көмір тасымалына қатысты ақпаратты білейік. Қандай шаралар қарастырылды? Расында да ағымдағы жылғы 9 айында көптеген көмір бағыт Қазақстан Республикасының әртүрлі бағыттары бойынша тасымалданған. Бұл әлеуметтік маңызды жүк болып саналады, сондықтан бұл бағытта үлкен ауқымды жұмыстар өткізілді. Ең бастысы осы процесте қатыстылы компаниялармен арнайы жиналыстар өткізілді. Ол жиналыстарда Қазақстан темір жолының жұмысы туралы баяндалған болатын біріншіден, екіншіден осы барлықтарымыздың бұл процесті нығайту және күшейту және жақсарту жөнінде көптеген жолдар қабылданды. Ең басы Қазақстан Республикасы бойынша қазіргі таңда 29 мыңдай жарты вагондар жұмыс істеп жатыр. Оның 9 мыңы арнайы коммуналдық шаруашылық көмірді тасымалдауға бағыттанған. Көмірдің қымбаттауына темір жол тасымалда әсер етеді дейді. Қанша процент ұсталады? Бұл жақта ең басы айта кететініміз, көмір бағасындағы көлік құрамы тек 7% ғана құрайды. Бұл 7% жаңа мен жоғарыда айта кеткендей әлеуметтік маңызды жүк болып саналады. Сондықтан да бұл 7% Қазақстан темір жолына бір арнайы ақша жасау мәселесі бойынша қарастырылған жоқ. Бұның барлығы жаңа транспорттық шығындарды өту маңызында жасалған нәрсе. Сондықтан да бүгінгі таңда Қазақстан темір жолы өзінің өз жағынан бұл көмірге бағаны қоймайды, қарастырмайды. Қазақстан Республикасының жаңа монополияларды реттейтін комитеті 7%-ді бекіткен болатын, сол ставка бойынша жұмыс жасаудамыз. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен байланыста болған сарапшымыз Руслан Иманқұлов болатын. Көмір өндірісі еліміздегі ең басты салалардың бірі. Ол 28 мың адамды жұмыспен қамтып, жалпы ішкі өнімнің 1.5% құрап отыр. Қолданыстағы электр энергиясының 70% көмір өндірісіне тиесілі. Биыл 9 айдың ішінде Шұбаркөл көмір компаниясы 2 509 000 тонны көмір жеткізді. Қаражыра кәсіпорны ел тұрғындарына 1 647 000 тонны көмір әкелді. Енді олар алдағы уақытта 20 миллион тоннадан астам көмірді өндіруге қауқарлы. Ал Майкобен Вест халықты шамамен 5 миллион тонны көмірмен қамтамасыз етпекші. Көмір өндірісі еліміздегі ең маңызды саланың бірі. Табиғи қорымыз қаншалықты жеткілікті? Тақырыпты экономика жаңалықтарының жүргізушісі жалғастырады. Әсел, қайырлы таң. Бұл турасында бізбен бөлісер қандай жаңалықтарыңыз бар? Қайырлы таң, Жанар, армағайын. Еліміз көмір қоры бай мемлекеттердің үздік ондығына кірді. Бұл жайында іскердің іс айдарында толығырақ айтамын. Экраннан алыстамаңыздар. Музыка.
Қазақстан әлемдік көмір қорының көлемі бойынша 9-шы орынға тұрақтады. Бұл туралы Statistical Review of Old Energy-дің қорытынды есебінде көрсетілген. Агенттік Қазақстанның отын қоры 25 миллиард 605 миллион тоннаға жуықтайды деп хабарлайды. Өткен жылы еліміз осы тізімде 8-ші орынға тұрақтаған еді. Биыл алдымызға Польша мемлекеті түсті. Көш басында АқШ, Құрама Штаттар әлемдік көмір қорының 4-тен 1-не ие. Екінші орында солтүстіктегі көршіміз Ресей Федерациясы. Сондай-ақ 140 миллиард тонна отын қор бар Австралия мен Қытай елдері үздік үштіктер қатарында. 100 миллиард тонна қоры мен Индия 4-ші орынға табан тіреді. Бұдан бөлек Германия, Украина, Польша мен Индонезия елдерде әлемдік рейтингтің ондығынан көрінді. Ясел көмір қорының бары көңілге өншітеді әрине. Дегенмен табиғи байлығымыз қанша жылға жеткілікті? Бұл жайында не айтасыз? Жанары қам жемеңіз, ғалымдар Қазақстанның көмір қоры шамамен 500 жылға дейін жетеді деп болжайды. Оған қоса еліміз баламалы энергия көздерін тұтынуды 2050 жылға қарай 50%-ға дейін жеткізуді көздеп отыр. Айта кету керек, Астана Солар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің күн панельдері өндіретін электр энергиясының құны өткен жылы 71 теңгені құрады. Бір сөзбен айтқанда, әзірге елімізде жаңартылған энергия көздері қымбатқа түсіп отыр. Бұдан бөлек үкімет еліміздің бір қатар өңірлерін газдандыруды қолға алмақ. Дегенмен көмір әлі де республиканың энергия теңгерімде салмақты рөл атқара бермек. Әсел, түсінікті ал. Бас қаламыз Астанада көмір мәселесі қалай шешілді? Елордалықтар отын тапшылығын сезбей ме? Жанары, синоптиктер қыс ерте түсуі мүмкін деп болжайды, сондықтан тұрғындар осы бастан қамданып жатыр. Бұл ретте жауаптылар өз міндеттерін мінсіз атқарудамыз дейді. Мәселен, екі тәулікте Астанаға 14 вагон немесе 980 тонна көмір жеткізілген. Оған қоса жауаптылар отын бағасын бақылап отырғандықтарын мәлім етті. Астана нарығындағы жалпы көмір қоры 12 000 тоннадан асады. Оның 3 вагоны немесе 210 тоннасы Шұбар көлден келген. 420 тонна Қаражыра мен Майкөбеден 350 тонна жеткізілген. Отын құнында да өзгеріс бар. Мәселен, Шұбар көл көмірі тоннасына 13500 теңге және 14500 теңге аралығында болса, Богатырдан келген отын бағасы нарықта айтарлықтай арзан. Оның құны 9500 теңгеге жуықтайды. Астаналықтар қыстың қамын жазда ойласа керекті. Статистикаға сүйенсек, 1 тамыздан 16 қазанға дейінгі аралықта 148 000 тонна көмір сатылған. Тақырыпты жалғастырсақ, Өзбекстан Орталық Азиядағы тұңғыш атом электр станциясын салуға кірісті. Ол тұтас аймақты таза әрі арзан электр энергиясымен қамтамасыз етеді дейді сарапшылар. Қуаты 2 мегаваттық АЭС-тің 2 энергоблогы қымбат емес әрі таза электр энергиясын өндіреді. Ол тек көршімізді ғана емес, Орталық Азияның өзге де елдерін, яғни тұтас аймақты энергетикалық тұрақтылықты сақтауға ықпал етпек. Соңғы ақпарат бойынша атом электр станциясы Науаи облысындағы Тудакөл су станциясында салынады деп жоспарланған. Станцияның ресейлік Росатом корпорациясы салады. Жоба құны 11 миллиард ақш доллары. Оның құрылысы шамамен 2028 жылы аяқталуы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, Орталық Азия елдерінде АЭС-тек Қазақстанда болған. 1973-1999 жылдары Ақтауда жылдам нейтрондар реакторы жұмыс істеген. Оның қуаты 350 мегаватт болған. Қазір Қазақстанда АЭС жоқ, бірақ Астана мен Мәскеу болашақта кем дегенде 2 атом станциясын салу туралы келіссөз жүргізіп келеді. Өзгеде жаңалықтарға ойыссақ, Астанада еліміз бойынша жұмыссыздықтың ең төменгі көрсеткіші тіркелді. Соңғы мәліметтерге қарағанда, бас шаһарда 120 мың адамға әлеуметтік көмек көрсетілуде. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтамасыз ету мәселесі де өзекті. Елордада 24 мыңнан астам мүгедек жан бар. Оның 14 мыңнан астамы жұмыс істеуге қабілетті, бірақ бүгінде тек 6 мыңға жуығы екі қолға бір күрек тауып отыр. Оның өзінде жұмыс берушілерге қызметкерлердің санына қарай мүгедек жандарды жұмысқа
алу квотасы бекітілуі әсер етіп отыр, дейді мамандар. Айта кетейік, әр мүмкіндігі шектеулі жанды жұмысқа алған үшін кәсіпкерге 300 мың теңге көлемінде субсидия бөлінеді. Экономика жаңалықтарының реті осындай, сағат 11-де қайта көріскенше бастық параттық арнадан алыстамаңыздар. Әсел, тұшымды ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Қытай көмір жағуды шектеп, олат өндірісін біртіндеп азайта береді. Осылайша 5 жылдан бері ауа ластануымен күресіп береді. Ел үкіметі биыл шілдеде 2018-2020 жылдарға арналған жаңартылған энергия көздерін дамыту және дәстүрлі отын түрін азайту жөніндегі жоспарын жариялады. Ауаның ластануы экологиялық мәселені шешуге ресми Бейжіңнің басты міндеті болып отыр. Тілші материал. Қытай үкіметінің жоспар бойынша мемлекет көмір пайдалануды азайтып, болат балқытатын ескі кәсіпорындарды жабады және электромобиль саудасын арттырады. Жоспарда экологияның ластануымен күрес елдің 82 қаласын қамтитыны жазылған. Оның ішінде көмір өндіретін Шанси және Шенси провинциясы да бар. Экономикасы қаншалықты қуатты болғанымен, экологиясы соншалықты ластанған Қытай баламалы энергетиканы дамытуға мүдделі. Соның ішінде жер жылуын пайдалану технологиясын жүзеге асырып жатыр. Геотермалды энергетиканың артықшылығы күн райына, жыл мезгіліне тәуелсіз. Экологиялық таза, жердің таяз қыртысына жылу өндіретін компания Бейжіңнің шетінде орналасқан. Жер қыртысының таяз қабатынан энергия алудың бірнеше технологиясы бар. Бұның артықшылығы бір ғана ұңғыма қазу арқылы жер қойнауындағы жылы суды сорып алу, оның температурасын реттеу және суды қайта төгу операцияларын қатар орындауға мүмкіндік береді. Бұл құрылғылармен суды ысырап қылмай, оны ластамай, қауіпсіз энергияны шексіз өндіре аламыз. Хэ Тяньвэнің айтуынша, қазір Қытайдың 15-ке жуық қаласы геотермалды жылу энергиясын пайдаланады. Әсіресе қыс айларында көк түтіннен көз ашпайтын солтүстік аймақ жылу жүйесін реформалап жатыр. Бейжің, Тяньзин, Хэбэй, Шандунь аймақтары 2020 жылға дейін көмір жағуды 10%-ға азайтуға міндеттелген. Қытай халық саны жағынан да, энергетика тұтынудан да әлемде алдыңғы орында тұр. Дүниежүзінде энергетика тұтынуда Қытайдың үлес салмағы 22%. Сондықтан энергетика еліміздегі өткір мәселелердің бірі. Билік бұл сұрақты шешу мақсатында баламалы энергетика көздерін дамытуға баса назар аударып келеді. Қытай үкіметінің жоспары бойынша болат балқытатын ірі кәсіпорындар ең көп орналасқан Хэбэй өлкесі 2 жылда жалпы өнім шығару қуатын 200 миллион тоннаға түсіру керек. Елдің құрыш шығару үлесінде бұл өлке 25% алады. Жыл сайын экологияның жақсарып, түтіннің азайғанын өздеріңізде байқаған шығарсыздар. Мысалы, былтыр 365 күннің 226 тәулігінде аспан ашық болған. Оны халықтың көк аспанды көру қуанышы деп атаймыз. Орташа есеппен бір текше метрдегі PM2.5 қалдығының мөлшері 58 микрограммды құрады. Сонымен бірге жылу электростансалары газ және электр қуатына ауыстырылып жатыр. Қазан айының соңына дейін Бейжің, Тяньзин және жалпы саны 26 қаладағы 3 миллионнан астам үй шаруашылығының жылыту жүйесі ауыстырылады. Қытай билігі биыл газ айдау құбырының күшін арттырғанын айтады. Сондықтан былтырғыдай күз бен қыста көгілдір отын жетіспеушілігі болмайды деп отыр. Айтпақшы, таяуда ғана Қазақстан Қытайға 2019 жылдан бастап жылына 10 миллиард текше метрге дейін газ экспортын арттыру жөніндегі 5 жылдық келісім шартқа қол қойды. Нұрбек Беген, Жансуй, Хабар 24, Қытайдан. Киев қаласында орталық және шығыс Еуропаның баламалы қуат көздеріне арналған ірі көрмесі өтті. Осымен 13 рет ұйымдастырылған халықаралық СФ 2018 форумына әлемнің 30 елінен 500-ге жуық компания өкілдері қатысты. Индустриалдық іс-шараға жасыл энергетика бағыты бойынша тың жобалар ұсынылып, қуат көздері нарығындағы жаңа техникалар көрсетілді. Киевтен Аида Қыдырбайдың бейнематериалында. Жасыл энергетика, жасыл тариф, жасыл экономика. Адам тұрмысына күн сайын денде веніп бара жатқан ұғымдар. Биыл СФ көрмесіне қатысушы көптеген компания жасыл жобаларды тұрмыста қолданудың қарапайым тәсілдерін көрсетті. Айталық мына бір қоғамдық орындық пен Solar Place тақтасы күннен қуат алады. Ары қарай аккумуляторға жинақталған энергия көпшіліктің еншісінде. Емхана, іскерлік орталық, саябақ не болмаса мектепке қойылған бұл орындық арқылы телефоныңызды қуаттап ала аласыз.
тапсырыс берушінің сұранысына сай, бұл қоғамдық орындық Wi-Fi таратып, USB көрпесі арқылы жылу да бере алады. Бұл жобаға Қазақстан кәсіпкерлері де қызығушылық танытып отыр, дейді Украина компаниясының өкілдері. В ноябре планируем отправить опытные образцы в Казахстан. Қараша айында мұндай орындықтың бірнеше үлгісі Қазақстанға жөнелтіледі. Сұраныс бар, жеткізу қиын болатын. Алайда көрме аясында біз Қазақстан кәсіпкерлерімен танысып, жобаны бірігіп жасаудың жолдарын қарастырдық. Орындық бір мезетте 4 қондырғыны қуаттай алады. Аккумулятордың күші сағатына 18 ампер. Яғни 3-4 сағаттай күн көзін жинақтап алса, орындық 24 сағат бойы қуат бере алады. Ал мына дрон инспектордың адам баласына тигізіп отырған көмегі ұшан теңіз. Мұндай қондырғылар Америка мен Европада кеңінен қолданылады. Украинаға енді еніп жатқан жайы бар. Арнайы бағдарламамен жасақталып, тепловизор мен датчиктерден құралған бұл құрылғы 7 шақырымдай жерді ұшып өтіп, күнне болмаса жел электростанциясындағы қандай да бір ақауды анықтай алады. Благодаря программам обеспечения, которым мы на лету определяем проблемы. Алып егістікке орналасқан күн шатыр мен жел генераторларының жұмысын ұшып жүріп тексер алатын дрон сұранысқа ие. Ол жаңбырда 35 минут ұшалады, 7 шақырым жерді аралай алады. Және таспаға түсіріп алып, ақауды бірден анықтайды. Көрмеге жасыл энергетика саласы нарығындағы іскер компания өкілдері ғана емес, қарапайым ел тұрғындары көптеп қатысты. Олар жасыл жоба жетекшілеріне өз сұраныстарын жеткізіп, тұрмыста қолданылатын техникаларды да осы жүйеге ауыстыру саясатын ұсынды. Айталық жақын күндері Украина нарығында күннен қуат алатын шатыр ғана емес, терезе, веб-камера және есіктің өзі баламалы энергия көздерін өндіруі әбден мүмкін. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Әлем экономикасы жайында ақпарды алдағы уақытта ұсынамыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Қарашадан бастап, Украина билігі тұрмыста тұтынатын газ бағасын бірден 23,5%-ға дейін арттырды. Бұл туралы үкіметтің шұғыл отырысы барысында премьер-министр Владимир Гройсман мәлімдеді. Газ бағасын 60%-ға дейін өсіру халықаралық қаржы қорының талабы деп ақталады атқамінерлер. Киевтегі көңілгеймен Аида Қыдырбай бөліседі. Бухгалтер Светлана Макричан тұрмыста тұтынатының газ бағасының кезекті өсіміне алаңдап отыр. Киев қаласының есепке жүйрік тұрғына келесі айдан бастап, бірден 23,5%-ға өсетін газ тарифі қалтаны қағатынын айтып уайымдайды. Это очень тяжелая ситуация. Үш бөлмелі пәтердің коммуналдық төлемі енді 4 және 4,5 гривенге дейін жетуі мүмкін. 7,000 гривен айлығымыздың жартысынан көбісі тарифті төлеумен кететін болды. Бұл әрине біз үшін қиын жағдай. Алайда Украина үкіметінің мұндай шешімін дұрыс деп бағалайды газ саласының сарапшылары. Өйткені халықаралық қаржы қорының қатаң талабы осы. Мемлекет тұрмыста тұтынатын газ бен кәсіпорын үшін сатылатын көгілдір отынның бағасын теңестіру қажет. Айталық бүгінде өндіріс орындарына Украина үкіметі 1000 текше метр газды 12,500 гривнаға шамамен 450 долларға саудалайды. Ал тұрмыста тұтынатын тура осы газдың құны 7,000 гривен. Яғни екі есеге дейін арзан. Мұндай айырмашылық газ нарығындағы былық пен жемқорлыққа жол беріп келеді, дейді Украина газ нарығының мамандары. Талай жылдан бері Украинаның газ нарығында жемқорлық мәселесі қатты ушығып тұр. Сондықтан тұрмыстағы газ бен кәсіпорын үшін сатылатын отын бағаларының үлкен айырмашылығы болмауы тиіс. Сол себепті халықаралық валюталық қор Украина үкіметін қолдан жасалған жемқорлық пен осы тарифті теңестіру арқылы күресуге шақырады. Тұрмыста тұтынатын газ тарифінің өсімінен қазынаға жыл сайын қосымша 500 миллион доллар қаражат түсет деп пайымдайды сарапшылар. Мұндай инвестиция Украинаның газ өндіру ісіне жұмсалмақ. Жалпы халықаралық қаржы қоры Украина үкіметіне тұрмыста тұтынатын газ тарифін 23 емес, бірден 60%-ға дейін арттыруды талап етеді. Демек газ тарифін мемлекет алдағы уақытта
кезең-кезеңмен көтеруге мәжбір. Халықаралық қаржы қорының айтқаны болмаса, бұл Украина экономикаға аса қажет. Кредит ақшадан қағылады. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Қазақстан өз өнімдерінің Әзербайжанға экспортын 65,5%-ға арттырды. Бұл биылғы жылдың 9 айында көрсеткіш. Осының арқасында еліміз Әзербайжанның негізгі сауда серіктестерінің біріне айналған. Әзербайжан мемлекеттік кеден комитетінің мәліметінше, биылғы жылдың 9 айында екі ел арасындағы тауар айналымы 169 миллион доллардан асқан. Былтыр осы мерзімде бұл көрсеткіш 102 миллион доллар болатын. Ал елімізден Әзербайжанға экспортталған тауарлардың сомасы 134 миллион долларға жақындап қалды. Бұл өткен жылға экспорт көлемінен артық. Қазақстан мен арадағы тауар айналым едәуір өскенін байқап отырмыз. Егер құрылымына қарасақ, астық тасымалы екесе, ал темір жол құрал жабдықтарының экспорты 5 есеге артқан. Сонымен қатар Қазақстан мұнай битумының экспортында 3 есеге көбейтті. Ал Әзербайжан, мәселен, Қазақстанға электр кабельдердің экспортын 8 есе, ал құбыр илемдерінің экспортын 3 есе арттырған. Қазақстандық күріштің экспорты да 3 есе өскен. Былтыр Әзербайжанға 2000 тонна күріш жіберсек, биылғы 9 айда 7000 тонна жөнелттік. Сарапшылардың пікірінше, көлік-логистикалық мүмкіндіктердің жақсаруы екі жақты сауда-саттыққа оң әсерін тигізген. Экономикалық қатынасымызда көлік тораптарының маңызы зор. Соңғы жылдары екі елдің де көлік тораптарының дамуына үлкен көңіл бөлу өз жемісін бере бастады. Жөнге салынған көлік дәлізі капитал қозғалысына жағдай жасайды. Осы тұрғыда шығыс-батыс дәлізі тауар айналымын бірнеше есе арттыруға мүмкіндік береді. Қос елдің экономикалық қатынастарын ұлғайтуға ниетін ескерсек, бұл үрдіс келесі жылы да жалғасады. Болжам бойынша Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы тауар айналымы 200 миллион доллардан асатын түрі бар. Бірлесіп жүзеге асырған жобалар мен жекеменшік саладағы байланыстардың күшею өз нәтижесін беріп отыр. Қазақстандық мұнай тасымалының артуы және Каспий арқылы Қытайдан Еуропаға жүк айналымының өсуі осы үрдіске жаңа серпін беруі мүмкін. Жансұлу Дүйсенәлі, Шафак Алиева, Айгүн Гассан, Хабар 24, Әзербайжан. Жаңа жібек жолы Орталық Азияға жаңа инвестициялар. Лондонда осы тақырыпта халықаралық конференция өтті. Шарада Ұлыбритания, Қытай, Қазақстан және Өзбекстан саясаткерлері мен сарапшылары Қытайлық бір белдеу бір жол бастамасының экономикалық және саяси әлеуетін әңгіме өзегіне айналдырды. Біріккен корольдіктегі меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлының бейнематериалында толығырақ. Конференцияны Орталық Азиялық зерттеу институты ұйымдастырды. Оның негізін қалаушы ауғандық босқын Кингс Колледж университеті философия факультетінің екінші курс студенті Дариус Насими. Институт Орталық Азия мемлекеттері мен олардың бастамаларын қалың көпшілікке насихаттаумен айналысады. Бұл конференцияны өткізудегі мақсат Қытай бастамасының Орталық Азиялық мемлекеттерге деген саяси және экономикалық ықпалы қандай екендігін талқылау. Және осы мүмкіндіктердің негізінде Британиямен сауда-экономикалық қатынастарды нығайтуды саралау. Ұлы жібек жолы экономикалық жаңару идеясын Қытай лидері Си Цзиньпин Астанада Назарбаев университет қабырғасында жариялағаны белгілі. Бағдарлама оған қатысушы 103 мемлекеттің экономикалық дамуын арттыруға ғана емес, сондай-ақ мәдени байланыстарды нығайтуға және тұрақты дамуды жетілдіруге бағытталған. Брекситтің соңы не болары белгісіз, бірақ Британия еуроодақ мүшелігінен шыққанның өзінде Қытайға сенім арталатындығынан үміттімін. Өйткені біздің ел әлемдегі ең ірі импорттық нарықтың бірі. Бір белдеу бір жол бастамасынан Британия ғана емес, Орталық Азияның барлық елдері пайда көре алады. Жоба жүзеге асқан 5 жылдың ішінде мемлекеттер арасындағы тауар айналымы 5 триллион ақш долларын құраған, ал Қытай төл бастамасына 60 миллиард доллар көлемінде инвестиция құйған. Жоба аясында басқа елдермен қатар Қазақстан да ынтымақтастықтың жемісін көріп келеді. Бейжің мәліметтеріне сәйкес, аспан асты ел мен біздің мемлекет өткен жылы 18 миллиард ақш доллары көлемінде тауар алмасқан екен. Қазақстанның экономикасы қарқынды дамып, Орталық Азиядағы негізгі ойыншыға айналды. Бастапқыда мұнай, газ және тау-кенге бай ел соңғы жылдары экономикасын әртараптандыруға ден қойып, көшбасшы болып келеді. Орталық Азиялық зерттеулер институты болашақта Британия мен Орталық Азия арасындағы байланысты нығайтуға бағытталған идеялар саралайтын орынға айналуды жоспарлап отыр. Шара ұйымдастырушылары ашық сұхбат алаңы оң өзгерістерге жетелейді деген үмітте. Ғалымжан Қараманұлы, Британия, Лондон, арнайы Хабар 24 үшін.
Қазақстанның көмірсутегі ресурстармен бірге баламалы энергияны дамтулық бойынша тұржымдамасы бар. Біздің елдегі энергетикалық саланың дамуы Бакуде өткен Каспий және Орталық Азия аймағы бойынша 3-ші Евразиялық конференциясында талқыланды. Қазақстан қазіргі таңда мұнай-газ өндіруші жетекші елдердің бірі. Мемлекет жылына 80 миллион тонна мұнай мен 100 миллиард текше метр табиғи газ өндіреді. Жасыл технология және инвестициялық жобалар жөніндегі халықаралық орталық төрағасының орынбасары Арман Қашқынбаевтың айтуынша, Қазақстан қазір көмірсутегін халықаралық нарыққа шығару құрылымын кеңейтуді жоспарлап отыр. Бұл шикізаттарды Баку Тбилиси Джейхан мұнай құбыры мен Баку Эрзурум газ құбыры арқылы тасымалдау мәселесі де қарастырылып жатыр. Жиында баламалы энергияны дамыту туралы жобалар да таныстырылды. В Казахстане есть основной документ, это концепция перехода к зеленой экономике. Казахстанда президент 5 жылға бекіткен жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасы бар. Онда елдегі баламалы энергетика үлесін дамыту бойынша нақты жоспарлар көрсетілген. Оны 2020 жылға дейін 3%-ке, 30 жылға қарай 10%-ке, ал 50 жылға таман 50%-ке жеткізу көзделген. Энергетика министрлігі оны жүзеге асыру жоспарын дайындауға кірісіп кетті. Ол елдегі инвестициялық жүйенің тиімділігін арттырып, жаңа инвесторларды тартуға көмектесуі тиіс. Таяу шығыс бейбіт процесс бойынша Қазақстан ұстанымы анық әрі нақты. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ақышбаев Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында мәлімдеді. Жиынға қатысушылар халықаралық қауымдастықты сөзден іске көшуге шақырды. Кеңеске Иерусалиммен бейне байланыс арқылы таяу шығыс бейбіт процесінің арнайы үйлестірушісі Николай Младенов үндеу жасап, қазір аймақтағы шиеленіскен жағдайды бірлесіп шешудің қажеттілігін айтты. Ал қазір Газа секторында экономикалық дағдарыс орнаған. Дүниежүзілік банк мәліметі бойынша Палестина жастарының арасындағы жұмыссыздық 70% құрап отыр. Сондықтан Младенов израильдіктер мен палестиндықтарды қақтығыстан бас тартуға шақырды. Осы ретте Қазақстан делегациясы таяу шығыстағы жағдайға байланысты елдің ұстанымын жеткізді. Таяу шығыс процесі бойынша Қазақстанның ұстанымы айқын. Біз тараптарды келіссөзді жалғастыруға шақырамыз. Әсіресе екі жақты форматтағы жүздесуге күш салу керек. Диалог Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысы, қауіпсіздік кеңесінің қарарлары, бейбітшіліктің жол картасы, араб бейбіт бастамасы, Мадрид принциптеріне негізделіп жүргізілуі тиіс. Бейбітшілік пен ядролық қарусыз әлем, тұрақты даму, адам құқығы, таяу шығыс үшінде жоғары принцип болуы тиіс. Жақында ғана Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-шы съезіне қатысушылар қастық, кемсітушілік және діни тұрғыдағы қақтығысты жеңу жолында халықаралық ынтымақтастықтың маңызды екенін атап өтті. Қазақстан аймақта тұрақтылық пен бейбітшілікті орнатуға бағытталған барлық іс-әрекетті қолдайды. Ақмола облысында биыл үш ауданда мектептердің жылу қазандықтары жекеменшік компаниялардың басқаруына берілді. Осылайша енді Шортанды, Бұланды және Зеренді аудандарының ұстаздары қыста жылу үшін бас қатырмайды. Ал Целиноград ауданында мұндай тәжірибе былтырдан бері бар. Бұл біріншіден мұғалімдерді басы артық шаруадан арылса, екіншіден бюджет қаржысын үнемдеуге мүмкіндік береді. Мәселен, Целиноград ауданының өзінде былтыр 25 миллион теңге үнемделген. Жылу қазандықтарын жекеге берудің қыр-сыры жайлы тілшіміз Дамир Берікұлы баяндайды. Бұл Зеренді ауданына қарасты Куропаткин ауылының орта мектебі. Білім ошағының жылу қазандығы осыдан 4 жыл бұрын жаңартылып, бұрынғыдай мектептің ішіне емес сыртқа орналастырылған. Ал биыл қазандық жекеге беріліп, иығымыздан ауыр бір жүк түскендей болды, дейді мұғалімдер. Енді қыс уақытында өздеріңіз білесіздер, бізде ауа райының температурасы суық болғандықтан мына котельнийдің жұмыс істеуі қиыншылықтар түсетін енді. Оны таңертең келіп, немесе кешкі уақытта келіп, немесе кейбір қатты суық күндерде мұғалімдерден көмек сұрап, мектептің жылыту жүйесі жеке компанияға берілгеннен кейін біздің қолымыз босап, мына мектептің ішкі жұмыстармен айналыса бастадық. Көбінесе мына оқу жүйесіне қарап, мектептің білім сапасын көтеруге, мұғалімдермен, оқушылармен жұмыс істеуге. Жалпы Зеренді ауданы бойынша барлық білім ошағының қазандықтары жекенің басқаруына берілген. Нысандарда жылу маусымына дайындаудан бастап, от жағушының жалақысына дейінгі шығындардың барлығын жекеменшік компания өздері көтереді. Жергілікті бюджеттен тек бекітілген тарифке сай жылу ақысы төленеді. Слета осуществили полный ремонт на всех объектах. Жаздан бері барлық қазандықтарға жөндеу жүргіздік. Енді алдағы жылдары ескірген қазандықтар жаңартамыз. Себебі көбісі көне, жаңғырту жұмыстары да жасалады.
Аталған мектепте қазір 200-ден астам бала білім алуда. 35 мұғалім жұмыс істейді. Мектеп жанындағы балабақшаңда жылыту жүйесі жекеменшік компанияның басқаруына берілген. Ал Қазандық өзгенің қолына өткен соң жылу тарату ақсап қалмай ма? Олардың жұмысын кім қадағалайды? Сағат 6:30-да, таңғы 6:30-да мектеп әкімшілігі бізге ақпарат береді. Мектептің температура және ішкі сыртқы температуралар жайында ол ақпаратты біз әкімдікке, аудан әкімдігіне сағат 7:00-де, таңғы 7:00-де тапсырып отырамыз. Және қайда бір кейбір мектептерде ақау болған жағдайларда біз таза бұл жаңа жекеменшік компанияның өздеріне шығамыз. Бұл жекеменшік компанияның екі жерде өздерінің көшпелі бригадалары бар. Ол құлықтар дереу реттелмеген жағдайда біз аудандық әкімдік арқылы, қызметтік хат арқылы бұл кісілердің жұмысын жөндеуді мәжбүрлейтін боламыз. Келісімшарт бойынша жеке компания әзірге тек жылуды нысанның ішіне дейін ғана жеткізіп беруге міндетті, ал ішкі жылу желілеріне мектеп әкімшілігі жауапты. Сондықтан директорлар мұны да жылу мекемесі өз мойнына алса дейді. Ал алдағы жылдары дәл осындай жұмыстар бүкіл облыс бойынша жүргізіледі. Яғни бүкіл аудандардың мектептерінің қазандықтары жекенің басқаруына беріледі. Ал Ақмола облысында қазір 560 мектеп бар. Тамир Берікұлы, Венешин Каренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласының халқы енді су тапшылығын көрмейтін болды. Шаһардың 50 жылдығына орай су тазартатын станция іске қосылды. Мұнда 1000 шақырым жерден құбыр арқылы жеткізіліп жатқан Еділдің суы тазартылмақ. Францияның Вузу үлгідегі қондырғылармен жабдықталған станция тәулігіне 30 мың текше метр суды сүзгіден өткізеді. Бұл қала тұрғындарын жыл сайын үздіксіз таза ауыз сумен қамтамасыз етуге толық жетеді. 2014 жылы басталған құрылыс 4 жылда аяқталып, дәл қала көні ел игілігіне берілді. Жобаны жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен 2 миллиард 700 миллион теңге жұмсалған. Жоба енді негізі мынау Жаңаөзен қаласының әлеуметтік дамыту бағытындағы бағдарлама аясында іске қосылды. Қазір енді Жаңаөзен қаласының дамуына байланысты, халқының өсуіне байланысты осы нысанның қажеттілігі туындады. Себебі осы қалаға келетін судың 70% Волгин суы дейміз, яғни қиғаштың суы, ол 1000 шақырым жерден келеді, осында келгенше ол суды қайтадан тазалауға тура келеді. Тұрғындарды ауыз сумен қамту жөнінен Батыс Қазақстан облысы аймақтар арасында көш соңында. Егер ел тұрғындарының 57% орталықтандырылған су құбырымен қамтылса, Батыс Қазақстан облысында бұл көрсеткіш 40% құрайды. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында соңғы жылдары аймақта ауқымды істер атқарылды. Былтыр 55 ауылға су құбырының құрылысы басталса, биыл тағы 31 нысан пайдалануға берілмек. Тіршілік нәрі келіп, қуанышқа кенелген елді мекеннің бірі Бөрлі ауданындағы Кеңтүбек ауылы. Мұндағы су мұнарасы істен шығуына байланысты кейінгі кезде тұрғындар таза судың тақсіретін тартып келген еді. Енді мейірі қанып мөлдір су іше алады. Су құбырын жаңғырту жұмыстарына 108 миллион теңге қаралған. Ремонттарын өзгертіп, дополнительно үйлерге кіргізіп, халық қазір қанағаттанып, каждый үйде қаладан кем тұрмайды. Каждый үйде душевой бар, каждый үйде ванна бар, су үйде кіріп тұр, газ үйінде. Өте ризашылығымызды білдіреміз. Халықтың артынан рахмет, осындай бағдарлама ауылдарда бола берсін. Қостанай облысында аудандық прокурор пара алып жатқан жерінде ұсталды. Аудандық ішкі істер бөліміне қару кезінгендер бар. Кезек оқыс оқиға айдарында. Қостанай облысының Таран ауданында прокурор 750 мың теңге парамен ұсталды. Лауазымды тұлға қомақты қаржыны қорғаншылық көрсету мақсатында жергілікті кәсіпкерлердің бірінен алған екен. Прокуратура қызметкеріне қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Ол қазіргі таңда уақытша ұстау абақтысына жабылған. Тағы бір қылмыстық оқиға Қостанай облысында тіркелді. Белгісіз біреулер аудандық ішкі істер бөлімінің ғимаратына оқ жаудырған. Оқиға орнынан ізін суытып үлгерген күдіктілердің бірін көп ұзамай полицейлер қолға түсірді. Бұрын тәртіп сақшыларына тіл тигізгені және бағынбағаны үшін істі болған ауыл тұрғыны енді заңсыз әрекет үшін сот алдында жауап бермек.
7 человек сгорел. Павлодар семей тасшолында жан түршігерлік жол апаты болды. Байдала ауылына жақын маңда шағын автобус пен Лада Ларгус жеңіл көлігі соғылған. Соңғысы спирт тиеген екен. Соққының әсерінен Ларгус көлігі өртеніп, қызыл жалын газельге ауысқан. Салдарынан екі көлікте дымы қалмай жанып кетті. Салоннан шыға алмай қалған Ларгус жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Водитель автомашины Лада погиб при пожаре. Лада автокөлігін жүргізуші өрт кезінде қаза тапты. Осы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жол көлік апатының себебі анықталып жатыр. Сараптама тағайындалды. Қарағандыда 4 айлық сәби көптеген дене жарақаттарымен клиникалық балалар ауруханасына түсті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы баспасөз қызметінің мәліметі бойынша нәресте қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Баланың денсаулығы да көңіл көншітпейді. Дәрігерлер өткір респираторлық вирустық инфекцияға шалдыққанын, бронхит, зәр шығару және ішек жолдарының қабынуын анықтаған. Нәрестенің жағдайы орташа ауыр күйінде қалып отыр. Ал баланың денесіндегі соққының іздерін полиция қызметкерлері зерттейтін болады. Оқиғаға қатысты ішкі істер департаменті денсаулыққа қасақана орташа ауыр зиян келтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғаған. Ал Қорғас басшы сауда аймағында ірі көлемдегі контрабандалық тауардың жолы кесілді. Қаскөйлер Қазақстан шекарасы арқылы тері бұйымдар мен электронды тауарлар алып өтпек болған. Бұқпа сауда иелері 25 қара күзен ішігін, 20 қатты дискілер мен флешкалар, сонымен қатар 120-дан астам трекер сағаттарын әкеле жатқан екен. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Батыс Қазақстан облысының Мичурин ауылында этно-туристік орталық ашылды. Мақсат рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұлттық спорт түрін, соның ішінде отандық туризмді дамыту болып табылады. Талапқа сай жабдықталған кешен өңірлік туризмді дамытуға серпін беріп, еліміздің тартымды туристік имиджін қалыптастыруға үлесін қоспақ. Маңызды ерекше нысан спорттық және танымдық туризм секілді екі негізгі бағыт бойынша жұмыс жасайды. Яғни туристік мақсаттағы атпен жүру, су шаңғы мен саяхат және велотуризмді іске асырумен қатар өңірдің көрікті жерлеріне туристік маршруттар ұйымдастырылады. Аймақта туризм саласындағы жобаларға басым бағыт ретінде мемлекеттік қолдау бар. Мәселен, осы жобада бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша субсидияланбақ. Кешен ел көлемінде ұйымдастырылатын ауқымды сайыстарды өткізуге дайын күйде. Аттардың бабы келісті және тұратын орындары толықтай талапқа сай екен. Спортшылардың дайындалуына да мүмкіндік мол. Осы біздің орталық басында этно ауылы ашу. Ол келесі жылдан бастаймыз. Жалпы 300 миллион теңге осыған құйдық. Инвестиция 240 миллион. Бұл деген даму бойынша банктер кредит берген 60 миллион өзіміздің ақшаларымыз салдық. Оқушылардың қоршаған орта туралы танымын арттырып, оны таза ұстауға деген жауапкершілігін арттыру. Қорғалжын экологиялық обсерваториясының орнитологиялық орталығында осында ерекше бағдарлама жүзеге асырылуда. Осы демалыста экологиялық тәрбие бағдарламасының тәрбиеленушілері Қорғалжын қорығына барды. Балалар үш күн бойы орнитология аумағындағы құстарға бақылау жасады. Еліміздегі ақыш елшілігінің өкілдері балалардың уақытты тиімді өткізуіне жағдай жасады. Біз мұндағы кішкене көлдің бірін таңдадық. Сол жерде мекен еткен құстарды дүрмен бақыладық. Өкінішке орай қоқиқазды көрмедік, бірақ үйректерді су қызғынды көрдік. Мен мұндай саяхатқа алғаш рет шығып тұрмын. Өте қызықты болды. Я Қорғалжын қорығының көркін жай ғана сөзбен жеткізу мүмкін емес. Әсіресе маусым, шілде, тамыз айларында айдынында тулаған балықпен көл бауырлай ұшқан құс көздің жауын алады. Ұшқан құс пен жүгірген аң, жыбырлаған жәндік түгелдей осы арқаның аядай ғана жерін алып жатқан Қорғалжын қорығынан пана тапқан. Суылы, нулы жер болғандықтан өсімдік те саналуан. Құстың 500-ден астам түрін кездестіруге болады екен. Оның бесеуі бүгінде қызыл кітапқа енгізіліп, ерекше қорғауға алынған. Мы начали привозить с прошлого года. Өткен жылдан бастап қорыққа келетін оқушылар тобы құрылды. 250-ге жуық бала қонақ болды. Ең қызығы бізге келіп кеткен жас өрендер енді табиғатты ластамаймыз деп уәде беріп жатады. Қоршаған ортаны қорғауға атсалысамыз деген ниет бар оларда. Демек, бұл бастаманың берері мол. Оқушыларға айтқымыз келген ойымызды жеткізе алдық деген үмітім бар.
Бұл жоба келер жылдың ақпан айына дейін жалғасады. Кейін курстың қорытындысына сай орнитология бойынша бағдарлама әзірленіп, білім және ғылым министрлігіне таныстырылады. Нәтижесінде 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші сынып оқушыларына арналған арнайы курс бағдарламасы дайындалмақ. Әсел Тумашқызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Ақмола облысы. Испания қойшылары Мадридтің қақ ортасында дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіліп отыратын қойлар шеруін ұйымдастырды. Осылайша малшылар көлік жүргізушілеріне қиыншылық тудырып, ызасына келсе жаяу жүргіншілердің көңілдерін бір серпілтіп тастады. 6 ғасыр бұрын пайда болған ежелгі дәстүрлі мейрам Испанияда 1994 жылдан бері өтіп келеді. Осындай шара болатынын естігенде отбасымызбен бірге еліп көрейік деп шештік. Әсіресе балалар үшін өте қызықты ерекше көрініс болды. 15-ші ғасырда Испанияда малшылар отарын қысқы жайылымға шығару үшін жергілікті билікке әрбір мың қойға 50 маравейди төлеуі тиіс еді. Ежелгі дәстүр әлі күнге дейін жалғасын тапқан. Осы жолда орталық көше жолдармен жүріп өткен әрбір мың қойға фермерлер 50 маравейдиге тепе-тең болатын қаражат төленеді. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.